Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Алдымен аңдатпа. Ажалы оттан болды. Солтүстік Македонияда коронавирусқа шалдыққан науқастарды емдейтін аурухана отқа оранып 14 адам опат болды. Қызанақ жеп коронавирусқа қарсы екпе алуға болады. Өзбекстанды ғалымдар жеуге жарамды вакцина ойлап тапты. Қазір өнім сынақтан өтіп жатыр. Барыс биылғы маусымдағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Құрлықтық хоккей лигасы аясында елордалық клуб өз алаңында Амур командасын 3-2 есебімен жеңді. Ресейдің Мәскеу облысының Ногинск қаласындағы 9 қабатты үйдегі газдың атылуынан қаза тапқандардың саны артып 5-ке жетті. Тағы 17 адам жарақат алды. Бастапқыда құтқарушылар апаттан кейін 2 адамның денесін тапқан еді. Кейін 2 тұрғын мен 1 жасөспірім қыздың мәйітін шығарып алды. Тағы 5 адамның халі белгісіз. Қазір апат орнында іздестіру құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Еске сала кетейік, кеше Мәскеу қаласына жақын жердегі Ногинск қаласында 9 қабатты үйде жарылыс болған еді. Апат тұрмыстық газдың ауаға таралауынан болған деген болжам бар. Жарылыстан ғимараттың бір бөлігі опырылып құлап қалды. Оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Солтүстік Македонияда коронавирус науқастарын емдейтін ауруханада өрт шығып 14 адам ажал құшты. Тағы 20 кісі жарақат алған. Олар ел астанасы Скопьеге шұғыл жеткізілді. Қайғылы оқиға елдің солтүстік батысындағы Тетива қаласында болған. Тілсіз жаумен күреске 30 өрт сөндіруші мен 7 техника жұмылдырылған. Әзірге өрттің шығу себебі белгісіз. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Израиль түрмелеріндегі палестиналықтардың бүлігінен кейін Иерусалим қаласы мен Иордан өзенінің батыс жағалауында жаппай тәртіпсіздіктер белең алды. Иерусалимде шерушілер полицияға тас лақтырып қақтығысқа түсті. Бірақ жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Жағдайға байланысты Израиль үкіметі шекарадағы қауіпсіздікті күшейтті. Еске сала кетейік, өткен дүйсенбі күні Израильдің Гилбао түрмесінен лаңкестікпен байланысты өмір бойы бас бостандығынан айырылған 6 палестиналық қашып кеткен еді. Осыдан кейін билік түрмелердегі қауіпсіздікті күшейтіп, сотталғандарды өзге абақтыларға ауыстыруды қолға алған. Биліктің мұндай шешіміне қарсы шыққан сотталғандар камераларды жағып жіберген еді. Орал қаласының тұрғыны есірткі шегіп алып, көлік тізгіндеген үшін жауапқа тартылады. Ал Семейде зейнеткердің сеніміне кіріп, оның атынан несие рәсімдеген алаяқ ұсталды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар келесі топтамада. Оралдық полицейлер есірткіге масаяған көлік жүргізушісін ұстады. Ол психотроптық заттарды пайдалануға арналған медициналық куәландырудан өтуден бас тартқан. Сонымен бірге құжаттарды тексеру барысында аталған темір тұлпарға жалған мемлекеттік нөмір тағылғаны белгілі болды. Осыған байланысты жүргізушінің үстінен әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 3 бабы бойынша іс қозғалды. Өскемен саяжайларында ұрлық жасағандар заң алдында жауап береді. Әбден еркінсінген ұрылар үй жайларға есік терезені бұзып кіріп, қара және түсті металдарды олжа көрген, кейін өптеп кеткен заттарды сатқан. Қазір 31 және 34 жастағы қала тұрғындары қамауға алынды. Олардың осыған ұқсас 10-ға жуық қылмысқа қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Ал Семейде 73 жастағы қария танысының өз атына несие алғанына шағымданған зейнеткердің айтуынша телефонмен әңгімеге тартқан алаяқ оның жеке деректерін анықтаған, сөйтіп оны алдап 1 миллион 300 мың теңгеге несие рәсімдеген. Ауыр қылмысты ашуға қалалық криминалдық полиция бөлімінің барлық жеке құрамы жұмылдырылды. Жедел іздестіру барысында 48 жастағы тұрғын ұсталды. Петропавлда түн ортасында дәмханадан шыққан масаң жігіт көшеде кетіп бара жатқан қызды дүкенге дейін шығарып салып, қалтасындағы смартфонын жұлып алған. Оның бұл әрекетін полицейлер бейнебақылау камералары арқылы байқап, келесі күні қолға түсірді. Ол бұрын бұзақылық үшін сотталған 25 жастағы қала тұрғыны болып шықты. Аталған іс сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізіліп, тергеу шаралары басталды. А
Аурайына қатысты мәліметпен жалғастырсақ, еліміздің бірқатар өңірінде күн суытады. Күздің қара суығы әсіресе солтүстік шығыс аймақтарда айқын сезіледі. Кей жерлерде толассыз жаңбыр жауып, бұршақ түсуі мүмкін. Ауа температурасының күрт төмендеуіне байланысты бүгін бірқатар облыста тоң қатып, үсік жүреді. Ал оңтүстік және батыс аймақтарда жаздың жаймашуақ кезі әлі сақталады. Синоптиктердің хабарлауынша, түнде сынапағанасы 15 градус шамасында болса, күндіз 28 градусқа дейін көтеріледі. Евразиялық экономикалық одақ елдері үшінші мемлекетке тауық етінің экспортын көбейтті. Елде ең төменгі жалақының өсуі әлеуметтік төлемдердің көбеюіне әсер етеді. Сарапшылар базалық мөлшерлеме жоғарылауы мүмкін деген болжам жасады. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтармен Талғатбек Әбдіғожа таныстырады. Армысыздар, елде ең төменгі жалақыны көтеру кейбір әлеуметтік төлемдердің көбеюіне әсер етеді. Мәселен, қазіргі міндетті әлеуметтік сақтандыру заңына сай максималды әлеуметтік көмек ең төменгі жалақының 7 еселенгендегі сомасынан аспауы тиіс. Қазір ең төменгі жалақы 42.500 теңге. Оны 7-ге көбейтсек 297.500 болады. Яғни сіздің еңбекақыңыз 400.000 болса да, туылғанда, асыраушысынан айырылғанда, немесе жұмысқа жарамсыз болып қалған кезде берілетін әлеуметтік көмек 297.500 теңгемен есептеледі. Келер жылдан бастап ең төменгі жалақы 60.000-ға көбейсе, осындай төлемдердің де сомасы артады. Сондай-ақ жеке табыс салығын зейнетақы қорына ұсталатын алымдарда өзгеріс болады. Сарапшылардың айтуынша, ең төменгі жалақының өсуі 1 миллион адамға тікелей әсер етеді. Сондай-ақ нарықта жалақының көбеюіне түрткі болуы мүмкін. Да, повышение МЗП окажет небольшую нагрузку на бизнес. Я, ең төменгі жалақының көтерілуі кәсіпкерлерге қиынға соғуы мүмкін. Өйткені еңбекақы төлеу қорының шығындары артады. Бірақ біздің ойымызша халық табысының артуы тұрмысты жақсартып, тұрғындардың тұтынушылық қабілетін өсіреді. Сәйкесінше тауар мен қызметке сұраныс артады. Өз кезегінде кәсіпкерлердің табысы артып, ісі алға басады, мемлекетке салық түсімдер көбейеді. Осылайша экономика дамуға тиіс. Халықаралық валюта қорынан Қазақстанға берілген қаржы ұлттық банктің халықаралық резервтерін толықтыруға жұмсалады. Елдегі басты банктің мамандары осылай дейді. Бұған дейін халықаралық валюта қоры қарызға алуға құқығы бар мемлекеттерге 650 миллиард ақш долларына тең СДР үлестірген еді. Содан Қазақстанға 1,157 миллиард ақш доллары берілді. Қаржы 23 тамызда ұлттық банктің есепшотына түскен. Әр мемлекет бөлінген арнайы қарыз алу құқығын өз еркімен халықаралық резервін толықтыруда немесе қордың басқа мүше мемлекеттері және қордың өзімен операциялар жүргізу мақсатында қолдана алады. Ұлттық банкі алынған іздерді халықаралық резервін толықтыруға қолданды. Бұған дейін қор бүкіл әлемдік дағдарыстан кейін, яғни 2009 жылы дәл осылай 250 миллиард ақш доллары көлеміндегі СДР-ді үлестірген, ол кезде Қазақстанға 271,1 миллион СДР бөлінді. Қаржы сомасы мемлекеттердің квотасына сай белгіленеді. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені өсіру мүмкін. Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығы жүргізген сауалнама нәтижесі осындай болған. Оған елдегі қаржы нарығының мамандары, банк, сақтандыру және брокерлік компанияның сарапшылары қатысқан. Респонденттердің 56%-ы қыркүйектің 13-де өтетін жиында ұлттық банк базалық мөлшерлемені өсіреді деген болжам жасады. Негізгі себеп инфляцияның артуы. Тамыз айында 8,7%-ке жеткен. Алайда алдағы жылдың ішінде инфляцияның өсімі төмендесе, базалық мөлшерлеме де азаяды деп санайды. Сарапшылардың кейбірі базалық мөлшерлеме бұлайда емес, қыста азық-түлік тауарлары қымбаттаған кезде көтерілуі мүмкін деген болжам айтқан. Айта кетейік, негізі ұлттық банктің базалық мөлшерлемені көтеру туралы шешімі несие мен депозит пайыздарының өсуіне әсер етеді. Базалық мөлшерлеме шілде айында 0,125%-ке көтерілген, мамандар егер бірден 1-2%-ке көтермесе, нарыққа қатты әсер ете қоймайды. Ол үшін ұзақ уақыт кететінін айтады. Еуразиялық экономикалық одақ елдері үшінші мемлекетке тауық етінің экспортын көбейтті. Кейінгі 5 жылда мұнда құс етінің өндірісі 9,6%-ке артқан. Мәселен, биыл 2-ші тоқсанда одақ елдері үшінші мемлекеттерге жалпы құны 138,5 миллион долларға 80 мың тонна құс етін сатты. Былтырғы жылмен салыстырғанда 2,4%-ке көп. Еуразиялық экономикалық комиссияның мәліметіне қарағанда негізгі экспортерлер
Ресей мен Беларусь. Үшінші мемлекетке сатылған құс етінің 84%-ын Ресей, 16%-ын Беларусь Республикасы шығарған. Ал импортерлер Қытай, Украина және Сауд Арабиясы. Қазақстан құс фабрикалары өндірісті арттырғанымен әзірге үшінші мемлекетке ет экспорттамайды. Енді валюта бағамына тоқталай, Қазақстан қор биржасында 1 ақш доллары 426 тенге 38 тиыннан саудаланып жатыр, евро 503 тенге 73 тиын, ал ресей рублі 5 тенге 82 тиынға тең. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта жүздескенше. Елде коронавирус жұқтырғандар саны 4106 адамға өсті. Эпидахуал ең тұрақсыз өңірлер қатарын Алматы бастап тұр. Мұнда бір күн ішінде мыңға тарта тұрғынның індетілмегіне ілінгені белгілі болды. Қарағанды өңірінде де жұқпалы дерт тез тарап жатыр. Өңірде өткен тәулікте 549 жағдай расталды. Жалпы осы күнге дейін елде 828 мыңнан аса адам коронавируспен ауырып шықты. Елде осы коронавирусқа қарсы вакцинаның қос компонентін 5 миллион 796 мыңға жуық азамат салдырды. Ал 6 миллион 900-ден аса адам бірінші дозасын алды деп хабарлады Денсаулық сақтау министрлігі. Өзбекстандық ғалымдар жеуге жарамды вакцина ойлап тапты. Яғни адам қызанақ жеп коронавирусқа қарсы екпе алады. Бірақ оны кең қолданысқа енгізуге әлі ерте. Өйткені бұл өнім әзірге клиникаға дейінгі сынақтан өтіп жатыр. Көршілдегі тың жаңалық жайында әріптесім Риат Шони баяндайды. Жеуге жарамды вакцинаның алғашқы кезеңі дәл осы зертханадан басталады. Қазір өзбекстандық ғалымдар мақта, темекі және қызанақ өсіруде. Бұлардың барлығы ГМО өнімдер. Өйткені әр өсімдіктің жасушасына COVID-19-дың гені енгізілген. Сондықтан өсімдіктер трансформацияланып өседі дейді мамандар. Арасында жақсы нәтиже көрсеткен қызанақ болған. Клонировали S белок. Біз коронавирустың S ағуызын клондадық, кейін оны қызанаққа енгіздік. Неге бұл өнім таңдалды деген сұрақ туы мүмкін. Өйткені бұл көкөністі біз термо өңдеуден өткізбей-ақ жей береміз. Егер де қызанақты суда қайнатсақ немесе ыстық температурада ұстасақ, онда вакцинаның қасиеті жойылып кетеді. Бұл өнім асқазан арқылы шекке өткеннен кейін ағзаға еркін сіңеді. Содан соң антиденелер пайда бола бастайды. Жеуге жарамды вакцинаның тиімділігі жоғары, әрі адамдарға қолдануға болады деуге әлі ерте. Себебі қазір клиникаға дейінгі сынақтар өтіп жатыр. Яғни өнім зертханалық тышқандардың тамағына қосылып берілуде. Барлық тексерісті толыққанды жүргізу үшін шамамен 2-3 жыл уақыт қажет. Ал бұндай вакцинаның тиімділігі оны өсіру мен қолдану үшін көп қаржы кетпейді дейді мамандар. Как обычный помидор будет расти. Бұл вакцина қарапайым қызанақ секілді өседі. Ерекше күтіп баптаудың қажеті жоқ. Дән еккеннен бастап өнім шыққанға дейін шай уақыт кетеді. Алдағы уақытта жеуге жарамды вакцинаны кез келген адам алып өсіре алама деп көп сұрайды. Жауап жоқ. Біз ондай мүмкіндік бермейміз. Біздің бақылауымызда болатын арнайы плантацияда ғана егіледі. Өйткені қажетті дозаны белгілеуіміз қажет. Яғни адам емін-еркін базардан сатып алып жей алмайды. Тек дәріханаларда ғана сатылады деп жоспарлап отырмыз. Қазір клиникалық сынақтар басталмағандықтан дөп басып айта алмаймын. Жалпы жеуге жарамды вакцина жасау адамзат үшін тың жаңалық емес. Бұған дейінде түрлі елдің ғалымдары гепатит, шешек сынды ауруларға қарсы тұра алатын өсімдік тектес екпелерді жасаған. Қазір өзбекстандық ғалымдармен қатар Канада және Ресей мемлекеттерінің мамандарда коронавирус инфекциясына дауа бола алатын жеуге жарамды вакцина жасауда. Әзірге ешбір елдің ойлап тапқаны қолданысқа енген жоқ. Себебі көптеген сынақтан егжей-тегжейлі өтуі тиіс. Риат Шони, Саншар Шатулганов, Хабар 24, Өзбекстан, Ташкент. Германияда вакциналау орталықтары біртіндеп жабыла бастады. Себебі тұрғындар екпен учаскілік дәрігерге барып, немесе мобильді топты үйіне шақырып алады. Жалпы Германияда қазірге дейін коронавирусқа қарсы 50 миллион адам вакциналанған. Бұл халықтың 62%-ы. Екпені 12 жастан асқан баладан бастап барлық тұрғындар ерікті түрде алады. Бірақ жаз айларында халықты вакциналау қарқыны біршама төмендеді. Осыған байланысты дәрігерлер азаматтарды егуге шақырылып жатыр. Олардың айтуынша, бұл індеттің 4-ші толқынына төтеп беруге мүмкіндік береді. Оның үстіне соңғы кезде елде індеттің таралуы қайта өскен. Айта кетсек, соңғы тәулікте 13 мыңнан аса адам вирус жұқтырған.
Егер біз вакциналаудан қарқын күшейтпесек, осы күзде індеттің 4-ші толқының салдары ауыр болуы мүмкін. Қазірдің өзінде вирусты жұқтырып, ауруханаларға түскен науқастар көбейді. Соңғы 2 аптада олардың саны 2 есе артқан. Әсіресе жастар көп. Басым бөлігі вирусқа қарсы егілмегендер. Осы ретте екпе аурудың ауыр түрінен қорғайтын ескерткім келеді. Грузияда балабақшалардың жабылғанына 1,5 жыл болды. Көп отбасы үшін бұл нағыз сынақ қайналып қосымша ауыртпалық туғызды. Үйірмелерде бірде ашық, бірде жабық. Тбилисидегі тілшіміз ата-аналармен тілдесіп, мәселеге үңілді. 2020 жылдың наурыз айында балабақшалар жабылатты деп ешкім ойламаған еді. Мектептер мен жоғары оқу орындары онлайн алаңдарға ауысты. Ал Тбилисидегі мектеп жасына дейінгі 60 000-нан астам бала үйлерінде қалды. Банк қызметкері Вероника Джиоева қазір қашықтан жұмыс істеп жатыр. Екі баласы бар, індет басталғанда кіші қызы Лилиана 4,5 жаста еді. Қоғамдық көлік тоқта, бала күтуші оларға келе алмай қалған. Былтыр балабақшаны ашқанда тек 2 апта ғана бардық. Тәрбиеші немесе аспаз ковидпен ауырып қалса, жауып тастайды. Бұл жағдайдан анам құтқарды. Немересіне қарап, маған жұмыс істеуге мүмкіндік берді. Көптеген елдердегідей Грузияда да ата-аналар қиналып қалды. Жұмыстан айырылып қалмау үшін кезекпен бала бағатын болды. Александр Долидзенің кіші қызы Анастасия достарын сағынған. Оның айтуынша, үйде отырған балаға ата-ана балабақшадағы оқу процесінің орнын алмастыра алмайды. Баланың 1,5 жыл үйде отырғаны қиын. Әйелім жұмыс істейді, бірақ күн сайын бармайды. Әрине, мен де жұмыс істеймін. Осы екі арада жүруге тура келеді. Кейде баламен мен, кейде ол отырады. Балабақшалар тезірек ашылса екен дейміз, бірақ ауырғымыз да келмейді. Балабақшаларының биыл ашылуы екі талай, бәрі эпид ахуалға байланысты. Әзірше елдегі жағдай ауыр. 2 аптадан кейін билік бұл жөнде өз шешімін шығаруы тиіс. Ал қазір мемлекеттік мекемелер айына 2 рет балаларға тиісті азық түлік бөліп, қолынан келгенше отбасыларға көмектесіп жатыр. Ернат Мелісұлы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Венеция билігі қалаға келген туристерден төлем алады. Бұл демалушылар санын шектеу үшін қажетті шара. Сырттан келушілер арнайы билет сатып алу керек. Оған мобильді қосымша арқылы алдын ала тапсырыс беруге тура келеді. Су үстіндегі шаһар қонақтары қонбай, бір күнге ғана келіп кетсе, мұның құны 3 евродан 10 евроға дейін жетуі мүмкін. Бұл ары кетсе 5000 теңге. Ал қонақ үйге түнейтіндер, меймандар ондай төлемнен босатылады. Негізі бұл ережені пандемияға дейін енгізу жоспарланған еді. Енді коронавируске қатысты ахуалға байланысты жаңа талап не келесі жылы, не 2023 жылдың жазында күшіне енеді. Демалушылардың көптігінен жалыққан кейбір тұрғындар бастаманы қолдаса, енді бірі оны құптамай отыр. Қарсы тараптың қатарында туризм секторының өкілдері де бар. Олар демалушылар санын шектеу салдарынан табысы азаю мүмкін екенін айтады. Қалаға кіру барлық қонақтар үшін тегін болу керек. Бұл туристерден ақша табудың жаңа әдісі болса керек. Басқа шаһарлар мұндай тәжірибені қайталамай ақ қойсын. Керегі жоқ. Мен биліктің бастамасын түсінемін. Қалада адам көп. Бұл тұрғындар үшін ыңғайсыз болар. Бірақ бір жағынан ол ақшасы аз демалушылар үшін қолайсыз. Негізі мұның артықшылықтары да кемшіл тұстары да бар. Батыс Қазақстан облысында төрт түліктің қатысуымен болатын жол көлік апаттары азаймай тұр. Қараусыз жайылған мал көлікке соғылып, салдарынан жолаушылар көз жұмған жағдайлар жиілеп кетті. Жыл басынан бері облыс аумағында малдың қатысуымен 64 жол көлік оқиғасы тіркелген. Ал мал иесін анықтап жауапқа тарту өте қиын. Бұл жол апаты жуырда ғана Орал Ақсай бағытындағы тас жол бойында тіркелді. Жүйткіген жеңіл көлік жол бойында қараусыз жүрген жылқы табынына соғылған. Оқыс оқиға салдарынан 18 бен 22 жас аралығындағы 11 адам зардап шекті. Екі бас жылқы сол жерде жан тапсырды. Соның ішінде 4-еуі жансақтау бөліміне, ал қалған 2-еуі хирургиялық бөлімшеге жатқызылды. Жансақтау бөліміндегі бір адамның жағдайы аса ауыр. Қазір жол апатына түскен 2 науқас санитарлық авиацияның көмегімен Орал қаласына жеткізілді. Ал бұл Чапаев пен Қабыршақ ауылдарының аралығы. Мезгіл түннің бір уағы болғанымен түлік біткен тас жол бойында жайбарақат жүр. Полицияның патрульдік жасағы қараусыз малды қуып әлек, бірақ мал иелерін байқамадық. Көрінбе
сиырларды қойып жүр, бірақ дейтін ешқандай. Күре жол бойындағы қараусыз малмен күрес күндізде тоқтамайды. Өйткені алаңдауға негіз бар. Жыл басынан бері өңір жолдарында малдың қатысуымен 64 жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Соның салдарынан 5 адам көз жұмды. Жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз етуге атты полиция жасағы да тартылды. Трассаны төңіректеп жүрген мына 4 бас сиыр Шапып ауылындағы айып тұрағына қамалды. Бас кезінде болды, осылай штраф салып, халық негізі үйреніп еді, бүгін енді қалып қойған болып тұр. Негізі осылай қазір анықтаймыз, мал дәрігерлермен, қазір құлағындағы сырғалармен нақтылап, сосын иелерін шақыртып, хаттама толтырылды. Халыққа ескертіп айтыламыз, парақшалар таратамыз, халықтар негізі ескертілді, біледі. Мына жолдың бойында қараусыз малдардың қауіпті екені. Данный цель не преследует. Мақсатымыз қараусы жайылған мал иелерін жазалау емес. Бірақ олар жол қозғалысына кедергі келтірмес үшін барлық қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға міндетті. Өйткені қазір бағымсыз малдың кесірінен жол көлік апаттары жиілеп кетті. Адамдар қаза болып жатыр. Мүгедек болып қалғандар да аз емес. Сондықтан өңір тұрғындары малына дұрыстап қараса дейміз. Ауылдың малын екі бірдей бақташы бағады екен. Алайда қолдағы түлікті ортақ табынға қосуға құлықсыздар да бар. Гәп неде десек? Бақташсыз болмау керек. Жолдан өзі айдап өткізу керек. Иә, енді өзі қағып жүргендер мал шығып кетсе, аварий болып жатыр енді біздің трасса. Аймақта қараусыз жүрген малды қамайтын 70 шақты айып тұрағы салыныпты. Жол көлік оқиғасына кінәлі мал иелеріне 2 миллион теңге көлемінде айыппұл салынуы тиіс. Бірақ оны дәлелдеу өте қиын. Себебі қараусыз жүрген малдың көбінде қандай да бір ентаңба бола бермейді дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Ақтөбеде көпір құрылысын тұрғындардың өздері қолға алыпты. Дін өкілдерінің ұйытқы болуымен соңғы 2 жылда бірнешеу салынған. Жергілікті биліктің өзі өткел құрылысын өзекті мәселе дейді. Бұған дейін Қарғалы өзенінде жаяу жүргіншіге арналған бірде бір көпір бюджет есебінен салынбаған. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қалыптасқан дәстүрге сай салтанатты шара қызыл лента қиюдан басталды. Қайырымды жанның қалтасынан 5 миллион теңге жұмсалып тұрғызылған аспалы көпір жүргіншілер үшін ашық. Қарғалы ауданы маңындағы саяжай тұрғындары дән риза. Мына көпірді салғанда енді бастағаннан бастап ризашылығымызды білдіріп отырмыз. Тіпті сөз жоқ, енді бұл нағыз тіршілік. Бірінші ауа болса, екінші мына көпір енді тіршілік бізге. Кішкене су азайғасын, балдарымыз ағаштан салады. Салғанын құрсын қиратып кетеді. Бәрін тасталқан шығарды. Сосын содан өтеміз енді мына жаман қыл неден жорғалап өтеміз, талай адамдар көріп атыр. Әр өтеміз, бер өтеміз, кешіп өтеміз, шамамыз кесе тайыздау болса. Расында да тұрғындардың өздері жыл сайын қолдан өткел жасап келген. Ағаштан жапсарлай салған көпірдің көпке шыдамайтындығы ақиқат. Бұл мәселеден қала басшылығының хабардар екендігі де мәлім. Дегенмен бүгінге дейін өткел тұрғызуға әкімдік тарапынан ешқандай әрекет етілмеген көрінеді. Ал игістің бастамашысы болған жандар мұндай нысан құрылысын алдағы уақытта да жалғастыруға ниетті. Өткен жылы бір көпір пайдалануға берілді. Осы Қарғалы өзенінің үстінен төмен жақтан. Бейінді екінші көпір пайдалануға берілді отыр. Енді аудандарда да өткен жылы шағын көпірлер пайдалануға берілді, облыс бойынша. Сондықтан бұл енді бастамасы деп айтсақ болады. Қайырымдылық ретінде қаражат бөлген жергілікті азамат болса, көпір қауіпсіздік талаптарына сай деп сендірді. Құрылысты мойнына жүктеген мердігер мекеменің де тиісті лицензиясы бар. Дегенмен қолданысқа берілген өткелдің ендігі жай-күйіне кімнің жауапты екендігі белгісіз. Себебі құжаттары коммуналдық мекемеге тапсырыла қоймаған. Демеуші көмекпен салынған көпір проект жасаған. Сол проект бойынша ары қарай жұмысты жалғастырады. Ол ЖКХ балансына беріле ма? Сол қазір оны анықтаймыз. Ары қарай жалғастырамыз сол жұмысты. Көпір құрылысына түрткі болған дін саласы өкілдері суы тапшы ауыл аймақта құдық қазуды жоспарлапты. Оған да қаржылай қолдау білдіруге ниетті жандарды жұмылдыруды көздейді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.
Алматының Алма музейіне келушілер жемістің шығу тарихымен танысып, алманың жаңа сұрыптарының дәмін таталады. Мұндағы мақсат отандық ғалымдардың бау-бақша шаруашылығындағы ғылыми зерттеулері мен оның нәтижелерін көпшілікке жеткізу. Музейде болып қайтқан тілшіміз сөз алады. Алма музейінде осы мезгілде пісіп жетілетін алманың жаңа төрт сұрпы қойылған. Олар Камила, Заман, Даналық және Мақсат сұрпы. Бұл алмалардың барлығы отандық ғалымдардың ізденісінің жемісі. Менің қолымда тұрған Мақсат сұрпы тамыздың соңында піседі. Бұл алманың сұрпы селекциялық жетістік ретінде Қазақстанның мемлекеттік реестрына енген. Сипаттамасына назар аударсақ, онда тәтті әрі сөлі көп деп жазылған. Айта кетейік, музейге келушілер алманың түрлеріне дәм татып оны бағалай алады. Сол мүмкіндікті пайдаланып, мен де қазір Мақсат сұрпының дәмін көрмекшімін. Рахмет. Тәттілігі бар, және қышқыл дәмі де бар. Музей Қазақ бау-бақша шаруашылығы ғылыми зерттеу институты және Сиверс алма ағаштарын сақтау халықаралық қорымен ынтымақтастық негізде құрылған. Музей қоры алма түрлерінің пісіп жетілуіне қарай толықтырылып отырады. Посмотреть на эти сорта. Музейге келушілердің әрқайсысының пікірі біз үшін маңызды. Алманың жаңа сұрыптарының дәмін тату ғылыми зерттеуді бағалаудың бір жолы. Зерттеулер нәтижесінде аралас тұқымның бірінші кезекте суыққа төзімділігі, тығыздығы, пішіні мен түсіне сараптама жасалады. Отандық ғалымдар алманың генетикалық қорын сақтай отырып, жүзден аса сұрыпты жасап шығарыпты. Көпшілігі сынақтан сәтті өтіп, шаруашылықта өсірілуде. Ал оннан астам жаңа сұрып қазір помологиялық бақта егілген. Сұрып жасауда жемістің дәмі, түрі, шыдамдылығы негізге алынады, дейді ғалымдар. Біздің селекционерлеріміз жылдар бойы еңбектеніп бірнеше сұрыпты шығарды. Бұл сұрыптар қазір көпке таныс алматылық, синап, салтанат, мерейтолық алмалары. Олар фермерлік шаруашылықтарда өсіріледі. Барлық сұрыптарда апорттың буданы бар, сондықтан дәмі де тілі үйреді. Сондай-ақ тюльпан, восход сұрыптары да сәтті шықты. Кейбір сұрыптар өнімділігі, төзімділігі жағынан тіпті апорттан асып түседі. Бұл фермерлік шаруашылық өкілдерінің берген бағасы. Мәселен, Мақсат сұрпы гектарына 290 центнер өнім береді. Еуропалық прима сұрпы араласқан алманың бұл түрі құрт түсуге төзімді, дейді ғалымдар. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы. Қалауын тапсаң, қаржанат, ал бабын тапсаң, кез келген жемісті аязда да өсіруге болады. Якутиялық бағбан Никифор Иванов бұған өз тәжірибесі арқылы көз жеткізген. Бүгінде ол ауа температурасы минус 60 градусқа түсетін аймақта алма өсіріп, өнім алып отыр. Бір қызығы, алмалардың үлкендігі моншақтай ғана. Бұл аймақтағы климаттық ерекшелікке байланысты. Себебі суықтың кесірінен алмалар әдеттегі көлеміне жетпей қалады екен. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.